Петропавлда жеткіншектер жоғарғы сынып оқушыларын көшеде құлақ қаптарын шешіп жүруге шақырды. Полицейлер ұйымдастырған ерекше акция арқылы балалар аға әпкелеріне жолда жүру ережелерін сақтау керектігін ескертті. Мұндай профилактикалық шаралар өңірде оқу жылының басынан бері жүргізіліп жатыр. Осылайша тәртіп сақшылары оқушыларға көшеде жүру қағидаларын түсіндіруде. Трафарет пен бояу, бүлдіршінге тән қызығушылық пен жеткіншектер асфальтқа ерекше жазба салып жатыр. Бұл балғындар қалалық нөмір 6-шы мектептің бірінші сынып оқушылары. Құлақ қапты шеш, бұл жоғарғы сыныптарда оқитын аға әпкелерге арналған үндеу. Мектептен шыққан олардың көздері ең алдымен енді ізбасарлары қалдырған ескертуге түсетін болады. Дәл осындай месседжді екінші мектептің жетінші сынып оқушылары қатарластарына қалдырды. Сабақтан шыққан жасөспірімдер үйге жеткенше музыка тыңдауға әуес, мұны олардың өздері де мойындайды. Бірақ құлаққа ұрып тұрған әуенге беріліп, көбі жол ережелерін елеп ескермейді. Ал мұның арты қайғылы аяқталуы мүмкін. Сондықтан болар, полицейлер осындай акцияны қолға алып отыр. Негізі қазір күллі облыс бойынша назар аударыңыз, балалар профилактикалық шарасы жүріп жатыр. Оның аясында тәртіп сақшылары мектептерді аралап, жеткіншектерге жол ережелерін түсіндіруде. 6-шы мектепте 1-ші сынып оқушыларымен сабақ өткізілді. Бұл сабақта балалардың жол қозғалысы ережелері бойынша негізгі талаптары айтылды және сұралды. Балалар өте жақсы дайындалған. Олармен жұмбақтар шештік, сурет салдық. Әрине, сабақтан кейін бастауыш сынып оқушыларының көбін жақындары алып кетеді. Ал керек бола қалса, әр баланың қолында ата-аналар мен мұғалімдері дайындаған бағыт парақтары бар. Бірақ олар тиімді ме? Полицейлер шағын эксперимент ұйымдастырды. Олар жеткіншектерге мектептен үйге баратын жолдың картасын салып беруді сұрады. Нәтиже қуантады, балалар көп нәрседен хабардар. Біз апамен егіз аялдамадан кейін үйге келеміз. Біздің үйдің қасында көк түбі деген магазин бар. Красный или зеленый там? На зеленый цвет можно идти только. Бұл назар аударыңыз, балалар жедел алдын алу шарасының екінші кезеңі. Ол 42-тің 30-ына дейін жалғаспақ. Мұндай түсіндіру жұмыстары керек. Балалар мен жасөспірімдердің жолдағы жауапкершілігін арттыру артық етпейді. Өйткені жыл басталғалы кәмелетке толмаған 20 бала шаһар жолдарында жапа шеккен. Саят Ермек, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.